Шаңырақ көтеру тойында көпшіліктің алдында анасының аяғын сүйген жігіт жұртты тәнті етті. Оның бұл әрекетіне көпшілік сүйсініп отыр деп хабарлайды Экспресс Қазақстан басылымы. Әлеуметтік желілерде үйлену тойының видеосы кеңінен тарап кетті. Жел қолданушыларының көбі жігіттің анасына деген бұл құрметіне ерекше тәнті болды. Тойда ата-анасының мерейін көтермегенде қайда көтереді? Ана өмірдегі ерекше жан. Көзі тірісінде құшақтап, аяқ қолын сүйіп, бар меріңізді танытып үлгеріңіздер. Жұмақ кілті ананың табанының астында да бекер айтпаса керек. Жігіт жарады, бастысы шын ниетімен жасаса болды. Ата-анасын әрдайым құрметтеп жүре берсін. Жарайсың, аналарды аялала қандалып жүру керек деп жазады желі қолданушылары. Пікір білдірушілер арасында жігіттің бұл әрекетін жұрттың алдындағы көзбаушылыққа балағандар да болды. Үйлену тойының еліміздегі қай өңірде болған әзірше белгісіз. Құрметті достар, сіздердің пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.